Биыл өңірдегі қазынашылық департаментінің құрылғанына 30 жыл. Осы уақыт ішінде қазынашылар ел экономикасына, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асуына зор үлес қосты. Органның республика қаржысын басқару жүйесінде де айрықша рөлі бар. 1994 жылдың 27 қаңтарында қаржы министрлігінің жанынан бас қазынашылық басқармасы құрылды. Содан бері аталған орган бюджет кірістері мен шығыстарын бақылап, қаражаттың мақсатты жұмсалуын және оның сақталуын қадағалап келеді. Бүгінде мемлекеттік мекемелер қаржылық құжаттарды өңдеуде қазынашылық клиент жүйесін қолданады. Аталған бағдарлама сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға да ықпал етеді, дейді ұжым басшысы. Қазынашылық саласын енді 30 жылдың ішінде жетілдірілді. Негізгі жаңадан бағдарлама шықты. Соның бірі қазынашылық клиент бағдарламасы болды. Сол қазынашылық клиент бағдарламасы бүгінгі таңда мемлекеттік мекемелердің есепшілері қолданады. Осы бағдарламаның арқасында мысалы 3 күннен 6 сағатқа дейін құжаттарды өңдеу азайтылды. Қазынашылық саласының мамандары мен еңбек ардагерлерін осы мерекені де құттықтаймыз. Семьяларында амандық, отбасыларында бақыт, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын дейміз. Облыстық қазынашылық департаменті мен оған қарасты басқармалар жергілікті бюджетті игеруде кассалық қызмет көрсетеді. Бұл міндетті орындау жолында өңір бойынша 80-нен астам маман еңбек етіп жатыр. Қазынашылық органы өзінің 30 жылдық даму тарихында орасан зор қалыптасу, даму сатысынан өтіп, өз қиындығымен қызық жолдарынан өтіп, қазіргі күні өзінің алдына қойған мақсаттарын жоғары деңгейде орындап келеді. Бүгінгі күнде Маңғыстау облысы бойынша қазынашылық органдары 600 мемлекеттік мекемеге, оның ішінде квазимемлекеттік сектор субъектілеріне, мемлекеттік сатып алу субъектілеріне қазынашылық қызмет көрсетіп келеді. Жадыра Шалтыекованың қаржы саласында 12 жылдық еңбек өтілі бар. Департаментке алғашында бас маман болып жұмысқа орналасқан ол, қазір шарттарды тіркеу бөлімінің басшысы қызметін атқарады. Айтуынша, 2023 жылы келісім шарттардың 90% тіркелген. Біздің бөлімнің негізгі функционалдық қызметі ол мемлекеттік мекемелердің азаматтық құқықтық мәмілелерін тіркеу болып табылады. Қазір барлығы электронды түрде қазынашылық клиент ақпараттық жүйесі арқылы құжаттар келіп тіркелінеді. 23 жылы бізге мемлекеттік мекемелердің тарапынан 10 мыңнан астам өтінім келіп тіркелді. Қазынашылар ел экономикасына, еліміздің өркендеуіне, өңірлердің тыныс-тіршілігіне, мемлекеттік бағдарламаларының орындалуына өз үлестерімізді қосамыз. Айта кетейік, аймақтағы қазынашылық департаменті былтырғы жылдың 9 айында 580-нен астам мекемеге қызмет көрсеткен. Облыстық бюджетке 6 рет, қалалық бюджетке 3 рет түзету енгізілген. Жалпы республикалық бюджетке 659 миллиард кіріс түссе, ал жергілікті бюджеттегі шығыс көлемі 330 миллиардты құраған. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.